Бәріне сәлем достар, сіздермен Қаламқас. Бүгін осындай өте ерекше дайындалатын тамшы тәрізді самса рецептімен бөлісемін. Видеоны көрмес бұрын каналыма тіркеліп кетіңіз. Алдымен жылы суымызға тұз, жұмыртқа салып араластырамыз. Үстінен ұн салып қамыр илейміз. Иленген қамырдың бетін жауып 20 минутқа тындырып қоямыз. Тынған қамырымызды алып 4 бірдей бөлікке бөліп шығамыз. Бөлген бөліктерімізде суалашалар жасап, оқтау көмегімен бірін-кетін жайып шығамыз. Қамырларымыз неғұрлым жұқа жайылса, самсаларымыз соғұрлым әдемі шығады. Мен қамырларды бір-бірден жаймай, бәрін қосып бір жая салдым. Жайылған қамырдың үстіне еріген сары май немесе маргарин жағып, үстінен келесі қамырымызды қойып, бәрінің арасына майын жағып аламыз. Май жағылған қамырымызды домалатып, рулет тәрізді етіп, бетін жауып, тоңазытқышқа 20 минутқа қойып қоямыз. Оған дейін ішіне салатын салмасын дайындаймыз. Картопымызды көбік тәрізді етіп турап, үстіне майда туралған жуаны, майда туралған етті қосамыз. Дәмдеуіштерден зира, қара бұрыш, зира, тұз қосып араластырамыз. Салмамыз дайын. Енді қамырымызды тоңазытқыштан алып, осындай бірдей етіп кесіп шығамыз. Кесілген қамырларымыз екі бетін басып, күлше тәрізді етіп аламыз. Екі бетін ұнға батырып, кішкентай оқтау көмегімен жайып шығамыз. Жайылған қамырдың үстіне салмасын салып, бір жағын ортасына дейін кесіп, домалатып түйіп аламыз. Барлық самсаларымызды осылай түйіп шығамыз. Духовка листін майлап, жұмыртқа жағып, самсаның бетіне жұмыртқа жағып, күнжіт себеміз. Духовка листіне орналастырып, 180 градуспен 40-45 минутқа салып аламыз. Самсаларымыз дайын, дастарханға ұсына берсеңіздер болады. Рецепт ұнаса, міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналыма тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Ас болсын.